Ақтөбедегі Экотон Батыс кәсіпорны алтын сапа жүлдесінен үміткер. 200 адамды жұмыспен қамтып отырған зауыт елдегі 30 үздік экспорттаушы кәсіпорынның қатарында. Құрылысқа қажетті газоблоктарды шығарумен айналысатын мекеме президент сыйлығын алу үшін өндіріс қарқынын күшейтіп, экспорттың әлеуетін арттыруда. Экотон Батыс серіктестігінің өнімдеріне сұраныс жоғары, құрылысқа ыңғайлы газоблоктардың сапасына тұтынушылар оң бағасын берген. Оның дәлелі облыстағы тұрғын үй құрылысына осы материал кеңінен пайдаланылады. Көршілес Ресейден де тапсырыс артып келеді. Кәсіпорын Орынборда филиал ашып, жергілікті халықтың сұранысын қамтамасыз етіп отыр. Әзірге дайын өнімнің 10% ғана шекарасады. Сапалы құрылыс материалына ішкі нарықта да бәсекелесі аз. Батыс Қазақстан 4 облысын қамтыдық, Қызылорда облысын қамтыдық. Оңтүстік Қазақстанға шықтық 2015-те. Міне, бір апта уақыт болған жоқ. Шығыс Қазақстанның нарығына шығып, Өскемен қаласына бірінші вагондарымызды жібердік. Экотон Батыстың Астана мен Ақтөбеде екі зауыты күндісіне жұмыс істеп тұр. 2008 жылы ашылған Ақтөбедегі кәсіпорын жылына 210 мың текше метр газы блок шығарады. Өнім дайындауға қажетті материалдардың бәрі отандық шикізат. Шикізат барлығы отандық. Қазақстан Республикасының алмады. Және извес өзіміз осы Ақтөбе облысынан, Алға ауданынан алмады. Павлодар облысынан да извес алмады бізде. Зауыт цехтары заманауи қондырғылармен жабдықталған. Германиядан алынған автоматты желіде 200 адам екі ауысыммен еңбек етеді. Әртүрлі көлемдегі газы блоктардың 8 түрі шығарылады. Зауыт іске қосылғалы өндіріс қарқыны бәсеңдеген емес. Жоғары сұраныс барда өнім көлемі азаймайды, дейді кәсіпорын басшылары. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе 24 KZ.